Құзыреттілердің құйтырқылығы әшкере болды. Абай ауданында кәсіпкерден ақша бопсалаған прокурор мен тергеуші қолға түсті. Ал Еңбекші ауданында кәсіпкерді соттатпақшы болған прокурордың әрекетінен түк шықпады. Айыбы дәлелденбеген кәсіпкер сот залынан ақталып шықты. Бұл мәселелер облыстық соттың судьяларының журналистермен өткізген баспасөз брифингісінде жария етілді. Бүгінде кейбір прокурорлар өздеріне жүктелген жауапкершілікті сезінудің орнына ардың ала жібін аттап өтіп, құлқын қамын ойлауға кіріскен секілді. Оған әлбетте тергеушілер көмек қолын созуда. Осындай оқиға Абай ауданында орын алған. Арнайы прокурорлар басқармасының прокуроры Ниязов пен Шымкент қалалық ішкі істер басқармасының Абай полиция бөлімінің тергеушісі Аманқұловқа қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 366 бабының айыпталған қылмыстық іс компания Шымкент Минерал жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Турабаевтың салықтарды төлеуден жалтарғаны заңбұзушылық пен жалған кәсіпкерліктің белгісі бар деген уәжбен осы бойынша жауапкершілікке тартылатындығын ескертіп, одан 2 миллион теңге сыйақы талап еткен. Пара алу үшін сотталушылар анау мынау емес облыстық прокуратура ғимаратын таңдаған. Тергеуші прокурорға 2 миллион теңгені прокуратураның арнайы басқармасы ғимаратында қызмет бөлмесінде беріп жатқанда екеуі бірдей әшкере болды. Ал Еңбекші аудандық сотының қырағылығы арқасында кәсіпкер басына төнген зауалдан аман қалды. Максим Абдухакимовқа 2014-2015 жылдары мәліметтерді қасақана бұрмалап салық төлеуден жалтарған деген ауыр айып тағылған. Сөйтіп мемлекетке 263 миллион 114 787 теңге залал келтірілді деп айыпталған. Тергеу органдарының жаңағы сотталушының әрекетінде талған айыптылығын негізділігін растайтын және нақты және жол берілуге жататын дәлелдемелер ұсынбағанын, тағылған айып тек қана болжамдардан тұратынын, бұл мәселелер бойынша қатысты жаңағы кімге сотталушыға қатысты үкімді шығарудың бірден бір негізі осы мәселелер болып есептелген. Тергеушілер мен прокурорлардың сөз байласып жасаған әрекеттері өздеріне сабақ болары сөзсіз. 2 миллион теңге пара алу үстінде ұсталған екеудің де үстінен іс қозғалды. Ал кәсіпкерді темір торға тоғытпақ болған прокурордың өзі енді жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Нұрмахан Кенжехан, Ролан Үрсенов, Мұхан Молдадос, оңтүстік ақпарат.